Шетелдік инвесторлар кеңесінің отырысында Қасым Жомарт Тоқаев жаңартылған энергия дегеніміз тұрақсыз, ал газ тарату ісі шектеулі болған жағдайда залалсыз атом үздіксіз энергия берудің жалғыз көзіне айналатынын айтты. Қазақстанда атом электр стансасы орналасатын орын белгілі, қазір технологиялар зерделеніп жатыр. Әріптесім Аршын Кемелжан АЭС салынатын төңірек Алматы облысындағы үлкен ауылына қарай жолға шықты. Балқаш көлінің жағасындағы үлкен ауылы Алматы қаласынан 370 шақырымда орналасқан. Елді мекеннің мәртебесі ауыл болғанымен келбеті мона қаласы бетті. Өйткені мұнда жер үй жоқ, баспаналардың барлығы көп қабатты. 1983 жылы осы жерге оңтүстік Қазақстан су электр станциясы жоспарланып, еліміздің әр өңіріне тіпті шетелден мамандар тартылған. Жоспарланған жоба жүзеге аспай 1993 жылы толық тоқтады. Жұмысшылардың біразы еліне қайтып, бірқатары осында қоныстанып қалды. Рахима Қайырбекова 1987 жылы Алматыдан арнайы шақырылған мамандардың бірі. Қызметтік мансабы орындалмаса да осы ауылда қалған. Бізде өзіміздің де мамандарымыз бар, қазір жоғары білім алып жатыр. Ресейден, басқа да шетелден оқу бітіріп келгендер бар. Мысалы, менің қызым Томск мемлекеттік университетінде осы сала бойынша оқиды. Бітіріп келіп, осында қызмет етсе деймін. 10000 адамға жоспарланған үлкен ауылының қазіргі халық саны 1468 адам. Мұнда 1300 орындық орта мектепте небәрі 300 оқушы оқиды. Балабақшада 100 бүлдіршін тәлім алады екен. Ауыл мектебінде дәстүрлі аттестат тапсыру шарасы өтті. Мектеп бітірген 17 түлектің екеуі алтын белгіге ие атаныпты. Мектеп бітірген жастардың көбі қалада оқып немесе жұмыс істеп қалып қояды дейді тұрғындар. Айтолды Өтегенова осы ауылда туып өскен жастардың бірі. Қарағанды қаласында орта білім алған маман үлкенге қайтып келген. Мен Қарағанды қаласында оқу бітіріп келдім. Осында жұмысқа орналастым. Ауылымды жақсы көремін. Енді атом электр станциясы салынатын болса, ауылға адамдар көптеп келеді деп ойлаймын. Үйлер жөнделіп, мәдени орталық шағын болса да сауда орталығы салынар. Бетпақдалада орналасқан ауылдың жер қыртысы тасты болғандықтан мал немесе егін шаруашылығына қолайсыз. Тұрғындардың көбі осында орналасқан 3 балық зауытында жұмыс істейді. Одан бөлек жекелей балық аулап көлден түскен табысты нәсіп етеді. Одан өзге электр қуатын тарату орталығы мен шағын дүкендері бар. Орыс тілі пәнінің мұғалімі Гүлнар Асанова үлкен ауылына 29 жыл бұрын көшіп келген. Оның айтуынша, елдің болашағы үшін атом электр станциясының маңызы зор. Әртүрлі пікірлер болып жатыр. Оның пайдасынан гөрі зиян көбірек айтып жатырмыз. А біз олай етпеуіміз керек. Біз әр нәрсеге позитивті қарауымыз керек. Біз оның зиянынан гөрі пайдасын ойлауымыз керек. Менің өзім жеке пікірім. Ал енді біздің айта беретін елдің көпшіліктің айтатыны осыдан 35 жыл бұрын болған Чернобыльдің авариясын айтып отыр. Одан бергі технология дамып кетті ғой қазір. Үлкен өрсе, үлкен көңіл көрсе, мына үйдің бәрі соғыс келгендей болмай, әдемі болса, ремонт жасаса, лифт қатынассақ өте жақсы болады. Мен осы жерде тұрғылықты жерінде үйінде қатынасып дегенге не жетсін? Жастардың барлығы жұмыссыз қаусап қалаға шуағанша ауылда болған жақсы емес па? Елімізде энергия тапшылығын шешу үшін қуаты 1400 мегаватқа дейінгі атом электр станциясы қажет екендігі туралы жақында айтылды. Ол туралы алғашқы жоспар бекітіліп, көптен күткен нысанның үлкен ауылында болатыны нақтыланды. Атом электр станциясы салынады деген ақпаратты ұзақ жыл күткен үлкен ауылының қазіргі келбеті қуантарлық емес. Ауылға жаңа мамандарды тарту үшін жолын жасап, емхана мен баспананы қамтамасыз ету керек. Аудан әкімі тікелей бақылауымен жаңа осы тура ауылымыздың ортасында орналасқан бұрынғы балабақша Солнышко деген осы жерге амбулатория салсақ ішіне, содан кейін қазір міне өзіміз әкімшілікте жоқ, әкімшілік қойсақ, полиция пунктін қойсақ ішіне, содан кейін кішігірім жаңағы ар жағына балабақша нетсек деп, соның бәрін тура ауылдың ортасына орналастырсақ деген ойымыз бар. Енді жүзеге асады деп ойлаймын. Ауыл әкімі айтқан ауылдың ортасындағы ескі балабақша ғимараты қазір қаңырап тұр. Оның жанында есік терезесі жоқ 5 жатақхана тағы бар. Үлкен ауылында 24 көп қабатты үй бар екен. Сол үйлердің жартысы есік терезесі бос тұр. Нысандар қаңырап тұрғанымен барлығының егесі бар. Өйткені үміт еткен атом электр станциясы салынса, көшіп кеткен жұрттың көбі қайта оралмақ. Әзірге бос қалған үйлер ауылдың ажарын кетіріп тұр. Республикадағы электр қуатының 70% көмірден, 14% судан және 10% газдан алынады. Ендігі мәселе мүмкіндігінше көмір мен газбен жұмыс істейтін станциялардан 100 есеге дейін қуатты атом электр станциясын салу. Бұл тақырып елімізде ширек ғасырдан бері айтылып келеді. Экономист қоғам белсендісі Бекнұр Қисықовтың айтуынша, электр қуаты жеткілікті болса, елдің өндірістік қарқыны да арта түседі. Атом электр станциясы бұл мәселені шешуге қауқарлы. Тек қоршаған орта, табиғат пен адамдардың қауіпсіздігі жіті зерттеуді талап етеді дейді. Энергия деген түтенсең,
Bukul ekonomikanın sektörlerine gerek. Tamak жағынан, өндіріс жағынан, я болмаса мысалға мына завод салудың жағынан және түптенсе дүйсінде карт көріп тұрсыз, криптовалюта деген бар, майнинг. Оған түптенсе ең бірінші сол электр қуатының мұқтаждығы керек. Сондықтан әлбетте оны егер бізде өзіміздің электр қуатымыз болса, экономикасы жақсы өсуі мүмкін. Энергетика министрлігінің өкілі Жасұлан Қасеновтың айтуынша, еліміз атом электр стансасын салуға дайын. Осы салада оқыған білікті мамандар бар. Жоба жүзеге асқанға дейін қажетті кадрларды үйретуге, тәжірибе жинауға уақыт жетеді. В первую очередь, конечно же, біріншіден еліміз атом энергиясымен қамтылады. Электр қуат арқылы экономика жылдам дамиды. Екіншіден, атом энергетикасы жоғары технологиялардың дамуына серпіліс береді. Технологиялық даму, медицина, ауыл шаруашылығы сынды салаларда жылдам өркендейді. Өйткені бұл жаңа жоба, жаңа белес. Еске сала кетейік, 9 маусымда өткен шетелдік инвесторлар кеңесінің 34-ші жалпы отырысында еліміздегі атом электр стансасының салынатын орын айтылды. Бұл ақпарды үлкен ауылының тұрғындары ұзақ күткені рас. Ірі жобаның құрылысы басталса, ескірген ауыл көркейіп, тамырына қан жүгіреді. Үлкендіктер осыдан үміттенеді. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Жетігін, Алматы облысынан.